Қазіргі таңда Қазақтелеком акционерлік қоғамының облыстық телекоммуникациялар дирекциясының 191 мыңнан астам тұрақты тұтынушысы бар. Соның ішінде ID орталық қызметіне 8 мыңнан астам солтүстік қазақстандық жүгінеді екен. Соңғысының құрылғанына биыл 5 жыл толып отыр. Осыған орай дирекция басшылығы қалалық жағажайда кең көлемде акция өткізді. Биыл Қазақтелеком акционерлік қоғамының құрылғанына 20 жыл толып отыр. Ал осыдан 5 жыл бұрын облыстық телекоммуникациялар дирекциясының жанынан ID орталық жұмысын бастаған болатын. Айтулы мерекені қазақтелекомдықтар қала тұрғындарымен бірге кең көлемде атап өтті. Много для детей будет конкурсов, для взрослых. Акцияға келген тұрғындарға көптеген сыйлықтар әзірледік. Арнайы ұйымдастырылған викториналарға ересектермен қатар балалар да қатыса алады. Шара соңында балғындарға тәттілер де таратпақпыз. Акцияға облыс орталығы тұрғындарының кейбірі әдейілеп келсе, өзгелері ойлайды. Маған жерден шараның қатысушысы сатанып, белсенділіктерін көрсете білді. Солардың арасында қала тұрғыны Николай Тихненко да бар. Қазақтелеком компаниясының қызметтерін тұтынушы өзінің ептілігін дартс ойынында барынша көрсете білді. Принимаем участие. Мен Қазақтелекомдықтар өткізіп отырған акцияның қатысушысы атандым. Өз басым орталықтың қызмет түрлерін тұрақты қолданатындардың бірімін. Біз ойындар мен викториналарға жай ғана қатысып қоймай, оған қоса сыйлықтар аламыз. Бірақ жерлестеріміз дартстың көрігін қыздырып жатқан кезде арнайы тігілген киіз үйде Қазақтелеком компаниясы ұсынатын қызмет түрлері туралы ақпарат берілді. Кейбір петропавлдықтар мүмкіндікті пайдаланып, акция кезінде өздеріне ұнаған қызмет түрлеріне қосылуға бірден өтініш білдіріп жатты. Дирекция басшылығы аталған шара арқылы өз тұтынушыларын қуантуды көздепті. Компания очень активно развивается. Біздің компания құрылған уақыттан бастап тұтынушыларға көрсетілетін қызмет түрлерін ұлғайтуды басты жолға қойды. Оған қоса жаңа технологияларды үнемі енгіземіз. Облыста байланыс орталығының қызметін 191 мыңнан астам тұрғын пайдаланады. Мұнымен бірге 58 мың солтүстік қазақстандық абонент ғаламтор желісін тұрақты қолданады. Орталық қызметкерлері мұндай акцияларды алдағы уақытта жиі өткізуді жоспарлап отыр. Бақыт Садуақасов, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.